Оңтүстікте ірі жол апаты болып, 9 адам ажал құшты. Қайғылы оқиға Шымкенттен шыға берістегі Бозарық елді мекені маңында түске жақын болған. Жолаушылар мінген шағын автобус пен ауыр жүк көлігі соқтығысқан. Жолаушылардың бесеуі бірден сол жерде көз жұмса, қалған ауруханада жан тәсілім еткен. Дәрігерлердің мәліметінше тағы 4 адам жан сақтау бөлімінде ес-түссіз жатыр. Екеуінің халі ауыр деп бағалануда. Жалпы шағын автобуста 21 жолаушы болған. Қаза тапқандар ішінде бір жас бала мен бір өзбек азаматы бар. Алдын ала мәлімет бойынша апатқа спринтер жүргізушісі кінәлі көрінеді. Дегенмен жол сақшылары апаттың жай жапсарын анықтап жатыр.